Қайырлы таң тағы да барлықтарыңызға. Бүгін біз органикалық қосылыстардың тотығу дәрежелерін анықтауды үйренетін боламыз. Иә, тотығу дәрежелері. Сонымен біз ең қарапайымнан бастайық. Органиканың тотығу дәрежелерін қалай анықтаймыз? Сіз білесіздер, что көміртек всегда неше валентті? 4 валентті, иә? Әрқашан ол 4 валенттілік көрсетеді көп жағдайда. Сонымен бірінші қосылыс, мысалы, ең қарапайымнан бастайық. Бізде ол CH4, яғни метан. Метанның тотығу дәрежесін анықтайтын болса, оның біз қазір құрылымдық формуласын бірінші жазу керек болады. Мінекей, егер құрылымдық формуласын жаза алмасаңыздар, біздің құрылымдық формула деген YouTube-та сабағымыз бар, соны бірінші қарап шығыңыздар. Бұл органикада тотығу дәрежесін анықтау ең басты нәрсе бұл жерде электр терістілікке қараймыз. Яғни электр терістілігі кімде күшті, сол не болады? Минус тотығу дәрежесін көрсетеді. Енді сіздер білесіздер, мына жерде енді электр терістілік сутек пен көміртек салыстыратын болсақ, көміртектің электр терістілігі жоғары, сондықтан ол не? Минус тотығу дәрежесін көрсетеді. Енді сутектің тотығу дәрежесі ол всегда 1 болады, сіздер білесіздер, +1. +1 и +1. Органикада бір жақсы жері ол неше көміртек пен неше атоммен байланысты, ол сонша тотығу дәрежесін көрсетеді. Иә, ол тоже электрлікпен салыстырмалы түрде жүреді. Мысалы, мына жерде электрлігі бұныңғы сутектен жоғары болғандықтан, 4 элементпен байланысты тұрғандықтан, мұның тотығу дәрежесі қазір бұл жерде -4 болады. Иә, -4 болады. Ал егер де бізде енді C2H6 берілсе ше, C2H6 деген ол этан, иә? Этанның молекуласының ішіндегі көміртектің тотығу дәрежелерін қалай анықтаймыз? Ол үшін бірінші құрылымдық формуласын мен жазып аламын. Осылай құрылымдық формуласын жазып болғаннан кейін мынандай нәрселерді мен ескеру керекпін. Көміртек пен көміртек арасындағы байланыс, иә, көміртек пен көміртек арасындағы байланыс, ол бізде тотығу дәрежесі ол жерде не? 0-ге тең. Иә, 0. Қос байланыс болса да ол не болады? 0 болады. Үш байланыс болса да, көміртек пен көміртектің арасындағы ол бізде 0-ге тең екен. Яғни ешқандай не істейміз, тотығу дәрежесін есептемейміз ол жерде. Ол қазір қалай болады, мен сіздерге қазір барынша оңай қылып түсіндіруге тырысайын. Енді қараңыздар, қазір ғана біз айттық. Енді мына жерде бізде сутегіміз қаншау? Мына жерде неше сутек тұр? Мына жерде +1. Біз білеміз, что +1 и +1. Иә? Енді осы жерде тек қана мынау көміртекті ғана санаймыз. Яғни біз айттық бағана көміртек пен көміртектің арасындағы байланысты оны санамаймыз дедік. Яғни мынау саналмайды. Бізде мынау тұрғанымыз тек саналады, тек мыналар ғана. Мына жерде көміртек неше сутекпен байланысты тұр? 3 сутекпен байланысты тұр. Значит, оның тотығу дәрежесі не болады? -3 болады екен. Иә, -3. Біз бағана айттық, оның электрлігі кімде күшті, сол тотығу дәрежесін көрсетеді. Яғни -3 болады. Мына жерде де біз бөлек қарастырамыз көміртекті, өйткені мына көміртекпен қарастырмаймыз. И мына басқа атомдармен байланысқанын ғана қараймыз. Яғни бұл жерде де көміртектің электрлігі жоғары, сондықтан бұл жерде 3 атоммен байланысты тұр. Значит, оның тотығу дәрежесі қанша? -3 болып көрсетеді екен. Иә, -3 көрсетеді екен. Енді қараңыздар, енді мынандай болса ше, мысалы, C3H6-ны жасайтын болсақ, C3H6. C3H6 да, допустим, ол жерде былай болсын. Мына жерде бір көмір, бір сутек, мына жерде бір сутек, мына жерде бір сутек. Осы жерде тотығу дәрежесі қалай болады? Мыналардың бәрі +1, мынау +1, мынау +1, +1, +1, и мына жерде де мынау +1. Иә, +1. Мынау бізде C3H6 пропен. Бұл жерде қараңыздар, мына көміртек 3 сутекпен байланысты тұр. Яғни мына көміртекпен алмаймыз, тек қана мына жерді ғана аламын мен. Иә? Бұл жерде бұл не болып тұр? -3 тотығу дәрежесін көрсетеді. Мына жерде -3 тотығу дәрежесін. Түсінікті ғой? Ал енді мына жерде ше? Қалай ойлайсыңдар? Мына жерде ол қанша тотығу дәрежесін көрсетіп тұр? Яғни біз бұны тек қана аламыз, тек мыналармен ғана. Өйткені екі жағындағысы жоқ деп есептейміз, иә? Біз бағана айттық, олар 0-ге тең дедік. Сондықтан мына жерде ғана болғандықтан бұның қазір тотығу дәрежесі қанша болып тұр? Сонда -1 болады деген, да? -1 болады деген. Түсінікті ма? Ал енді мына жерде ше, мына жерде. Бұл жерде қанша болады? Бұл жерде -2 болады, өйткені 2 сутек тұр. Иә, 2 сутек тұрғандықтан бұның тотығу дәрежесі қаншаға тең екен? -2-ге тең болады екен. Түсінікті ма?
Енді қызық болсын ары қарай. Мына скринді алыңыздар өздеріңізге, чтобы қазір кейін қайтадан қарап жүрмеу үшін скринді аламыз. Үшке дейін санаймын. Бір, екі, үш. Кеттік. Дальше. Енді басқаша болса, мысалы С2H5 хлор деген болса, я? Бұл бізде не? Хлоретан. Я хлоретан. Бір қалып қоймыштым дедім. Ай, атнет жауап беріп отырғандарын дейін. Бұл жерде қалай болады? Бұл жерде де ашып жазатын болса, ой, ашып жазатын болса, мінекей, былай жаздық. Бұл жерде енді қызық болады қазір. Өйткені, жерде хлор тұр деген сөз. Дұрыс па? Енді осы жерде не істейміз? Уже біз мынаны білеміз, что мынау бізде плюс 1, мынау плюс 1, мынау плюс 1, мынау плюс 1, мынау плюс 1. Мына жерде мынау не? Бір ғана байланысы бар. Мынаның электрлігі жоғары, сондықтан электрон тығыздықтары не қағысады? Мында бұл минус 1 тоту дәрежесін көрсетеді мына жерде. Дұрыс па? Ал енді мынаны тауып алсақ, қазірше оңай, біз мынаны білеміз уже қалай табатынын, не? Мына жерде ол минус 3 болады, өйткені 3 сутекпен байланысты тұр. Ал мына жерде қалай болады? Бұл жердегіні анықтау үшін былай жасаймыз. Енді мен мына жерде now бізде не болады? X деп алайық, чтобы не істеу үшін, не? X деп аламыз. Бұныкін қалай табамыз? Бұныкін табу үшін біз теңдеу құрастырамыз. Біз білеміз, что молекулада тоту дәрежелерінің барлығының қосындысы ол нөлге тең ғой. Сондықтан былай істейміз. X тең, яғни тек қана мен мына жерде ғана анықтаймын. X тең X плюс. Мына жерде қанша болып тұр бізде? Плюс 1, плюс 1. Плюс 1, плюс 1 екеуі не болады? Плюс 2 болады. Ал мына жерде қанша болып тұр? Минус 1 болып тұр, иә? Минус 1 деймін. Сонда менде 0-ге тең деймін. Бұл жерде менде x нешеге тең шығады? Сонда 2-ден 1-ді азайтасыңдар, 2 1 шығады. X-тің навесіне өткен кезде не болады ол бізде? X былай көрсете салайыншы, ары ерінбей. Мына жерде бізде плюс 1 шығады, тең 0 болады. X-тің навесіне өткен кезде не болады? Минус 1 шығады екен. Сонымен мынаның тотығу дәрежесі мына жерде қанша екен? Минус 1 тотығу дәрежесін көрсетеді. Иә, көрсетеді. Түсінікті ма? Енді қараңыздар. Тағы да бір нәрсе айтамыз бұл жерде. Сонда көміртекке қарай, көміртекке қарай ығысса, көміртек ол қанша валентті минус тоту дәрежесін көрсетеді деген да. Ал көміртектен ығысатын болса, яғни көміртектен де электрлік жоғары элемент келетін болса, ол кезде көміртек не? Жаңағыдай плюске айналып кетеді деген сияқты ғой. Иә, вот сондай. Сол тоже ескереміз қазір. Енді ары қарай тағы бізде түсініватырмыз ба? Келесі бізде мынандай болсын. Спирт болсыншы. С3H7OH. Яғни бізде пропанол, иә? Пропанолды қалай болады? Пропанолдікін анықтау үшін біз тағы да құрындық формуласын жазып аласыздар. Мына жерде бізде оттек пен OH мынандай болады. Мына жерде бір-бір сутектен. Олардың бәрі плюс 1, плюс 1, плюс 1, плюс 1, плюс 1, мынау плюс 1. Иә? Ал мына жерде ше сутегімізде екі байланыс бар, значит бұл не? Минус тотығу дәрежесін көрсетеді. Мына жерде не? Плюс 1 тотығу дәрежесін көрсетеді. Енді оңайынан бастай берейік. Мына жердегіміз біз білеміз, что мына жердегі бұл бізде минус 3 тотығу дәрежесін көрсетеді. Ал мына жердегі екі жағына көміртекті алмаймыз, тек қана мынаны ғана аламыз. Сондықтан бұл жерде не болады? Минус 2 тоту дәрежесін көрсетеді. Дұрыс па? Ал енді мына жердегіні қалай анықтаймыз? Бұл жерде де көміртекті біз X деп қарастырамыз. Енді біз мынау OH-ты білеміз ғой, мынау OH бар бізде мына жерде, иә? Сол OH-тың бұл жерде тоту дәрежесі қанша еді негізі OH-тікі? OH-тың тоту дәрежесі минус 1 емес па? Не үшін минус 1? Өйткені аяқта минус 2, мынанікі плюс 1. Екеуін азайтсаң минус 1 шығады. Дұрыс па? Енді мынаныкін табу үшін тура банақ сияқты теңдеу құрастырамыз. X плюс 1. Плюс 1 емес, мына плюс 1 мен мына плюс 1 қосылады да минус 2, плюс 2 болып кетеді. Сонда мына жердегі не бізде? Минус 1 шықты. Минус 1. Дұрыс па? Бұл жерде қанша болады? Сонда 0 болады. X-іміз мына жерде плюс 1 шығады. Мына жер 0-ге шығады. Сонымен мына жерде не шығады? X-іміз тоже минус 1 тотығу дәрежесін көрсетеді екен. Яғни мына жерде минус 1 тотығу дәрежесін
көрсетіп тұр екен. Я минус бір тату дәрісін көрсетеді. Енді бұның біз эфирін беретін болса, ше, мына заттың эфирі болатын болса. Я эфир күйінде берілсе. Ану, өшіре берсем, мына жерге жазсам екен. Давайте эфир күйінде берсе, мысалы былай болса. А, жоқ, эфир емес, там. Не күйінде берсін? Давайте эфир күйін жаза берейік. Мысалы былай болса. Қай жердегі? Нау ма? Нау бізде 2. Ал бізде минус 1 шықты міне. Минус 1 болады нау сонда. Сонда мына жердегілерінде сутектері бар. Мінекей. Осылай жазамыз бұл жерде де. Мыналардың бәрін тоту дәрежесі плюс 1, плюс 1, плюс 1. Мынау оттегіміз минус 2, плюс 1, плюс 1. Сутектер плюс 1, плюс 1, не плюс 1. Енді мынаның тотық дәрежесін білесіздер уже қанша екен. Минус 3 екенін. Мынанікі қанша болатынын қазір табамыз. Мынанікі қазір өзгереді уже. Қалай болатынын көрейік. Енді бұл жерде бізде не болады? Мына оттегіміз бар емес па? Иә, оттегіміз. Минус 2 тотық дәрежесі деген сөз, ол не деген сөз? Мынаған, яғни мына көміртекке бір минус бірін берген деген сөз, мына көміртекке бір минусын берген деген сөз. Дұрыс па? Яғни мына жаққа қарай минус бір тотық дәрежесін көрсетіп тұр, мына жаққа қарай минус бір тотық дәрежесін көрсетіп тұр деген сияқты болып тұр. Дұрыс па? Өйткені екі жаққа да көміртек тұр ғой. Сондықтан да. Енді мен анықтайтын болсам, не істеймін? Жаңағы мына плюс бірлер қосылады екен да, қанша болады олар бізде? Мыналардың барлығы 3 болады, дұрыс па? X плюс 3, мына жерде не шығады? Минус 1 шығады, дұрыс па? Тең 0 деймін. Тең 0 деймін. Бұл жерде сонда менде x шығады, плюс 2 шығады, 0. Сонымен x тең не болады? Минус 2-ге тең болады екен. Я, мына жердегі минус 2 болады екен. Ой, минус 2. Минус 2. Ал мында қалай болады? Мында қазір шығарамыз бұл жерде де. Мынақта плюс 1, плюс 1 болып тұр мына жерде де. Плюс 1, плюс 1. Значит, ол жерде не болады? Мына жерге салайын қазір. Плюс 1 ол мынау бізде x болады. X тең плюс 2. Я плюс 2. Мына жерде не шығып тұр? Минус 1. Дұрыс па? Минус 1-ді аламыз. Сонымен тең дейміз. Сонымен x плюс 1 шығады. Тең 0. X тең не болады? Минус 1-ге тең болады екен. Сонда мына жерде бұның минус тотал дәрежесі қанша екен? Минус 1-ге тең болады екен. Я, минус 1-ге тең болады. Негізі сіздер мына сабақты жақсы түсіну үшін негізі менің құрылымдық формула деген сабағымды көру керексіздер. Сол кезде сіздерге түсініктірек болады. Өйткені сіз анда құрылымдық формуланы сала алу керексіз, иә? Түсінікті ма? Осы эфирлердікі. Енді тағы да бізде екіншілік спирт болса ше. Я, екіншілік спирт болса, оныкі қалай болады? Тура осындай. Жанағымыз талайық. Мысалы, былай болса. Енді уаш болсын. Сутек. Мынаны уже біз білеміз, мынау жерде минус 3 болады. Өйткені мынау бар плюс 1. Мынау плюс 1. Мына жерде мынау плюс 1. Мынау минус 2. Мынау плюс 1. Мынау плюс 1. Мынау плюс 1. Енді мынаныкін табу. Мынаныкін уже белгілі. Мынау да бізде минус 3 болады. Иә, минус 3 болады. Ал енді мынаныкі қалай болады? Мынаныкі. Біз бағана айттық, мынада уаш тұрған жер ол бізде минус 1 тоту дәрежесін көрсетеді. Өйткені 2 мен 1-ді азайтамыз, сразу минус 1 болып көрсетеді. Дұрыс па? Значит, мынаған қарай бір минус 1-ін беріп тұр деген сөз. Мына жерде плюс 1 екен. Сонымен x плюс 1, мынаның жазатын плюс 1 деп міне. Мына жерде қанша болып тұр? Минус 1 көрсетіп тұр екен. Сонымен 0 болды. Тең. Сонымен мына 1-ден 1-ді азайтасың, не болады? 0-ге тең. Сонда мына жерде көміртектің тоту дәрежесі нешеге тең екен? 0-ге тең екен. Көрдіңіздер ма? Тоту дәрежесі 0-ге тең. Сіздер ойлап қалуыңыз мүмкін, мысалы минус 4 деген сияқты. Ондай емес, органикада сен өзгереді осылай, өзгеріп отырады деген. Кеттік ал. Ал енді тағы да бізде мынандай берілсе ше, мысалы құмырсқа қышқылы берілсе. Иә, мысалы құмырсқа қышқылы. Құмырсқа қышқылы SH3 COOH. Ә, бұл құмырсқа деп, сірке қышқылы деген. Бұл сірке қышқылы берсінші.
Сырке кашкала. Сырке кышкылы. Сырке кышкылы болса не болады? Сырке кышкылын табу үшін істейміз тағы да құрылымдық формуласын саласыздар. Мына жердегі ол түсінікті уже минус 3 тоту дәрежесін көрсетеді, дұрыс па? Ал енді мына жердегі ше, бағанағыдай минус 2, мынау не плюс 1. Мынау бізде не болады? Минус 2 көрсетеді. Мынанікі қанша шығады? Соны анықтаймыз. Енді біз жаңағыдай істейміз. OH-тың тоту дәрежесін білеміз уже қаншаға тең екенін. Ол бізде минус 1-ге тең OH-тікі, дұрыс па? Ал мына жерде минус 2 шығып тұр. Мынанікін x дейміз. Мен x табамыз. X тең мына жерде минус 2. X тең минус 2, яқта минус 1. Тең 0 болады. Сонымен, нәтижеден шығады менде минус 3, тең 0, X тең не болады? Плюс 3 болады деген. Сонда мына жерде көміртектің тоту дәрежесі қанша екен? Плюс 3 тоту дәрежесін көрсетеді екен. Я, плюс 3 тоту дәрежесін көрсетеді. Көрдік па? Плюс 3. Енді бізде эфирлер берілсе қалай болады? Мысалы, мынада бір эфир берсін. Құмырсқа қышқылының этил эфирін берсін. Құмырсқа қышқылы дегеніміз ол бізде HCOO C2H5 берсе. C2H5. Осының несін саламыз мысалы. Бұл жерде бізде H осылай болады. Мына жерде оттек болады, мына жерде көміртек, көміртек CH CH и CH болады. Енді мына жердегі ол түсінікті уже ол бізде минус 3 тоту дәрежесін көрсетеді. Енді мынанікін табу үшін неше болады мынанікі? Мынанікі қанша болады? Мынау плюс 1, мынау плюс 1. Мынау бағанағыдай оттегіміз ғой мынау біздің. Оттегіміз, иә? Бұл жердегі оттегіміз сонда екі жақ қарай не беріп тұр? Екі жақ қарай тоту дәрежесін көрсетіп тұр, дұрыс па? Яғни мына жаққа минус 1 беріп тұр деген сөз, мына жаққа минус 1 беріп тұр деген сөз. Сонда мынау бізде плюс 1, мынау минус 2. Енан x дейміз. X тең болады бізде плюс 1, минус 2, е, минус 1, тең 0. Дұрыс па, осылай емес па? Сонда мына жерде x-іміз неше шығады? Мынаны азайтамын, минус 1 шығады. Мынаны қосамын, минус 2 шығады. Мына жерде минус 2 шығып тұр. Сонымен мына жерде тең 0 болады. X тең не болады? Плюс 2. Яғни мына жерде оның тоту дәрежесі плюс 2 тоту дәрежесін көрсетеді екен. Иә, көрсетеді екен. Ал енді мына жерде қалай болады? Бұл жерде x-ін табу үшін тағы да мына жерде минус 1 бар тоту дәрежесі. Мынақта плюс 2, плюс 1, плюс 1. Екеуін қоссаң плюс 2. Иә, сонымен плюс 2, минус 1, тең 0. X тең не болады? Плюс 1 шығады мына жерден. Сонымен x тең неше шығады? Минус 1 көрсетеді. Дұрыс па? Е, минус 1. Сонда мынаның тоту дәрежесі қанша екен? Минус 1-ге тең екен. Е, минус 1-ге тең екен. Көрдіңіздер ме? Сонымен органикалық қосылыстардың тоту дәрежелерін осылай анықтайды екенбіз. Я, екенбіз. Осылай. Мысалы, құмырсқа қышқылын анықтап көріңдерші қазір. Өздерің, мысалы, құмырсқа қышқылын қанша болады? Айт, құмырсқа қышқылын анықтап көріңдер, сосын арай көрейік. Істей аласыңдар ма, істей алмайсыңдар. Бұл жерде бізде бұның тоту дәрежесі сонымен қандай болады екен? Көміртекте айтамыз, айтамыз дейсіз. Мен жайлап жаза берейін.
Көрейік, жақсы жауаптарың шықты. Теңестіріп көрейік, плюс 2 плюс ма дейді, 0 ма дейді, 3 па дейді. Мына жерде бізде минус 1 шығады, мына жерде плюс 1, мына жерде минус 2. Сонымен жазайық, x тең, ой, x тең деп ма? X плюс 1, сосын минус 2, сосын минус 1, тең 0. Сонымен x тең болады, x бізде мына жердегі минус 1 шығады, мына мен минус 2 шығады екен. Сонымен тең болады, сонымен не болады, мына жерде плюс 2. Плюс 2. Дұрыс. Плюс 2 шығады. Ей, теңдік үшін жасамайсыңдар ма? Нерде минус 2 шықпай ма? Бірден 2-ны азайтасыңдар, минус 1 шығады. Минус 1-ге минус 1-ді қосасыңдар. Минус 1-ден минус 1. Минус 1, минус 1 болса не болады? Минус 2 болмай ма? Минус 2 шықты мені. Содан не? Наведке өткен кезде плюске айналып кетеді да. Сонымен мына жерде 10-ға плюс 2 тотығу дәрежесін көрсетеді екен. Иә, вот осылай. Органикалық. Сонымен қиын ба екен тотығу дәрежесін анықтау? Оңай ма екен? Давай тағы біреу болсыншы. Ал мынандай болса қалай болады сонда? Мына жерде бір хлор, мына жерде бір хлор, мына жақта сутек, мына жақта бір сутек болсын. Мынанікі қанша болады ал тотығу дәрежесі? Дихлорметанның формуласы, дихлорметанның бұл жерде енді тотығу дәрежесі қалай болады? Мынау плюс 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 бір болғанымен, мынау бізде минус бір, мынау бізде минус бір болады, иә? Мынаны x дейсіңдер, сонымен x тең, плюс бір мен плюс бір қосылады да 2 болады, минус бір мен минус бірді қосасыңдар, не болады? Минус 2 болады. Сонымен 0-ге тең, сонымен x тең не болады деген 0 болады. Тотығу дәрежесі қанша? 0-ге тең екен. Сонымен органикалық қосылыстардың тотығу дәрежесін анықтау дәл осындай, ешқандай қиындығы жоқ. В общем, химия деген осындай. Химияны оқыңыздар.